Қалай дегенде де қазақ өте бейімделгіш халық. Социализм кезінде теңгермешілік деген болды. Жұмыс істесең де, істемесең де бір жалақы. Біз осыған да тез бейімделдік. Үкімет өлтірмейді дедік те жалқаулықтың әдісін алып, әншісін таптық. Ал нарықтық қатынастарға көшкен кезде қазақ не істеді? Бастапқыда абдырағаны рас. Бетін жыртпаса да, нарықтық қатынастың қатал заңына көнгісі келмей, жер тепкілегендер де болды. Бірақ адам қоғамнан сөмір сүре алмайды. Қоғам қабылдағанды адамды қабылдауы шарт. Сөйтіп, тойдан ойға көшкен жұрт өз бетінше тіршілік жасауға көшті. Елде ұлы сауда басталып, келе-келе Қазақстанда нағыз коммерсанттар шоғыр пайда болды. Тіпті солардың арасынан мықты топ менеджерлер шыққанын жақсы білеміз. Және қуантатыны сол кешегі коммерсанттар бүгінгінің мықты кәсіпкерлеріне айналды. Бизнес әлемінде беделі бар, байланыс көп, сөзді жүретін діңгегі мықты дөкейлерді айтпағанда тың идеялы жұмыс жүргізудің жаңа әдісін білетін жас кәсіпкерлер көбейіп келе жатқаны белгілі. Әрине, олардың бәрі табысқа кенеліп ақшаның астында қалды деп айту қиын. Дегенмен олардың ынтасы бар, талабы зор. Кәсіпкерлік еңбектің басқа түрлерінен оқшауланып тұрады. Атақты неміс экономисі Гарвард университетінің профессоры Йозеф Шумпетенің кәсіпкер болу басқаның істегенін істемеу деген сөзі соның айғағындай. Өз еңбегін ұйымдастыра білген адам кәсібін дөңгелете алады. Бұл туралы француз экономисі Жан-Батист Сейдің кәсіпкер адамдарды өндірістік ауқымда ұйымдастыратын адам деген анықтамасы бар. Еліміздің ұзақ мерзімді стратегиялық даму жоспарында кәсіпкерлікті дамыту саласы негізгі индикаторлардың бірі болып белгіленген. Бұл саланың даму перспективалары туралы елбасы жолдауларында алғы атап көрсетіп, үкіметтің алдында маңызды міндеттер мен тапсырмалар қойып отырады. Қазақстанда мемлекет тарапынан кәсіпкерлікті дамытуға қатысты жасалып жатқан қолдау мен көмек аз емес. Мысалы, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бекітіліп, ауқымды жұмыстар жүзеге асып жатыр. Салық кодексіне толықтырулар мен өзгерістер енгізіліп, кәсіпкерлер салықтық салымдардың кейбір түрлерінен босатылды. Оларды жөн-жосықсыз тексеруді тыю мақсатында мораторий жарияланды. Ауқымды қаржылық трансферттер бөлінді. Бұл жасалып жатқан мемлекеттік қолдаудың түпкі мақсаты еліміздің Қазақстан 2050 стратегиясына сай әлемнің озық 30 елінің қатарынан көрінуі. Сонымен қатар, елбасы Қазақстан кәсіпкерлерінің құрылтайында жұмысқа қабілетті халықтың 60% шағын және орта кәсіпкерлікте еңбек еткенде ғана еліміз тұрақты дамитын болады деген еді. Бүгінде еліміз алдына әлеуметтік жаңғыру, үдемелі инновациялық индустрияландыру және экономикалық ықпалдасу арқылы әлемнің дамыған 30 мемлекетінің қатарына кіру бойынша ауқымды міндеттер қойған. Сонымен қатар елбасы Қазақстан 2050 стратегиясында ұлттық экономиканың жетекші күшін, яғни кәсіпкерлікті жан-жақты қолдау керектігін баяндаған. Соған сәйкес еліміз экономиканы тұрақтандырудың негізгі бағыты ретінде кәсіпкерлікті дамытуға жан-жақты қолдау көрсетіп отыр. Бизнестің жол картасы бағдарламасынан бөлек басқа да салалық бағдарламалар жүзеге асырылып жатыр. Демек, жалпы кәсіпкерлік саласындағы бастамаларды ынталандырудың, қолдау мен дамытудың жаңа тетіктері мен жүйесі жасақталып жатыр. Оның үстінде қазіргі таңдағы еліміздің халықаралық интеграциялануы кезінде кәсіпкерлер өз өнімдерінің бәсекеге қабілеттілігін арттыруға ерекше мән берсе, мол мүмкіндіктерге ие болатындығы тағы бар. Осы мүмкіндіктерді пайдалану және міндетті орындауда жас кәсіпкерлердің алатын өзіндік орны бар деуге әбден негіз бар. Сондықтан шағын және орта бизнесті дамытуда инновациялық және әлеуметтік экономикалық жобалар мен бағдарламаларды жүзеге асыруда жас кәсіпкерлердің мүмкіндігі мол, әрі оның қозғаушы күші десек қателеспейміз. Қазақстанға келер болсақ, бұл бағытта жұмыстар өте қарқынды жүргізіліп келеді. Негізі, жастар арасындағы кәсіпкерлікті дамытудың қатып қалған модельдік саясаты жоқ. Қандай да бағдарламаның нәтижелілігі сол елдің қолайлы іскерлік климатына, кәсіпкерлік қызметті реттейтін нормативтік құқықтық базаның мүмкіндігіне байланысты болса керек. Ал мұндай мүмкіндікті көбейту саясатын еліміз әлдеқашан жолға қойған. Жыл сайын әр түрлі басылымдарда бизнес үшін қолайлы елдердің рейтингісі анықталып жатады. Мұндай рейтингтерді анықтауда баға саясатының тұрақтылығы, салықтардың пайызы, мемлекеттің бизнеске әсері және басқа да бизнеске қолайлы орта қалыптастыратын маңызды параметрлер арқылы талданып отырады. Бизнеске қолайлы елдердің алғашқы қатарында Ирландия, Дания, Жаңа Зеландия, Сингапур, Гонконг, Канада және басқа да елдер жатады. Бұл елдерде жемқорлық деңгейі өте төмен, технологиялық даму деңгейі жоғары. Инвесторлардың мүдделері қорғалған, әкімшілік жүктемелер де төмен. Жалпы, кәсіпкерлікті қолдай отырып,
қолайлы ортаны қалыптастырған елдер. Осылайша аталмыш елдерде жастар кәсіпкерлігін қолдаудың жүйелі тетігі қалыптасқан. Ал біздің елде ше? Бүгінде кәсіпкерлікті қолдаудың бүтін бір институттары құрылған. Мәселен, жақында елбасы тапсырмаларын басшылыққа алған ұлттық кәсіпкерлер палатасы Астанада кәсіпкерлік негіздерді үйрететін бастау бизнес мектебі жобасын іске қосты. Мектепті ашпастан бұрын еліміздің 8 өңірінде жастар арасында зерттеу жүргізілген. Соның қорытындысында олардың көпшілігі өзінің материалдық жағдайының жақсару мүмкіндігін дәл осы кәсіпкерліктен көріп отырғандығына сенімді екен. Жастар үшін бизнес белгілі бір әлеуметтік баспалдақ екен. Алайда бизнесті бастау жолдарынан бейхабар болу мен бастапқы капиталдың жоқтығы жастардың қолын байлап отырғаны анықталып, ашылған мектеп осы түйткілдерді шешуге күш салады. Бұл жоба нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының аясында жүзеге асып жатыр. Бұл жоба 5 жылға жоспарланған, ол 2017 мен 2021 жылдар арасында еліміздің барлық өңірлерінде жүзеге асатын болады. Осы жолы пилот бірінші жыл болғандықтан пилоттық режимде 80 ауданда жүзеге асып жатыр. Келесі жылы барлық еліміздің 160 ауданы іске қосылатын болады. Енді айта кететін жайт, біздің осы жылы біздерде нақты жоспарымыз бар. Ол 15 мың адамды оқытып, сол 15 мың адамды 20%-ын, яғни 3 мың адамды қаржыландыруға дейін жеткізу. Соның 40-қа жуық пайызы жас кәсіпкерлер, яғни 29 жасқа дейінгі азаматтар. Негізінде қазіргі күннің өзінде осыған ұқсас көптеген бизнес мектептер жұмыс істейді. Алайда статистика көрсеткендей, сол мектептерді тәмамдаған түлектердің аз ғана бөлігі бизнеске бет бұрып жатады екен. Мұның себебі мектеп бағдарламаларының 3 күндік, 1 апталық, әрі кетсе 10 күндік мерзімде ғана болуы. Ал бастау бизнес мектебінің оқыту бағдарламасы 3 айға негізделген. Осы кезең ішінде кәсіпкерлік негіздерін үйренуге, бизнесмен психологиясын сіңіруге мүмкіндік көп. Осы уақыт аралығында бизнесті мемлекеттік қолдаудың барлық тетіктерімен танысып шығуға, жеке бизнес жобалар жазып, сарапшылармен ақылдасуға болады. Ал бастау болса, оның тірейді кескінін жасауға, яғни оны іске асыруға көмектеседі. Бизнес мектептің артықшылығы да осында. Тағы да бір ерекше айтатын жайт, біз Ақтөбе облысында Темір ауданы Шұбарқұдық кентінде пилоттық жоба өткізген болатынбыз. Ол жобаның бір ерекшелігі, бізде 40-қа жуық адам оқыды ол жақта. Соның ішінде дін ұстанатын азаматтар көп болды. Сол дін ұстанатын азаматтардың 6 жобасына облысқа келіп қорғады. 6 жобаға біз микроқаржылық ұйымының тарапынан несие берген болатынбыз. Ол несиенің бір ерекшелігі, несие ислам шариғаты негізінде берілді. Яғни пайызсыз несие, біз келімшарттан пения, неустойка деген нәрселердің барлығын алып, сол шариғат негізінде біз оларға барлығына несие беріп отырмыз. Қазіргі таңда 6 проект іске қосылды, 30-ға жуық жұмыс орны пайда болды. Міне қазіргі таңда осы Шұбарқұдық кентінде макарон цех ашылғалы тұр. Соған біз бәріміз қазіргі кезде атсалып жатырмыз және атамекен тарапынан барлық сүйемелдеп сол проекттерді көмектесіп қолдап жатырмыз. Жас кәсіпкерлер туралы сөз қылғанда Қазақстанның жас кәсіпкерлер қауымдастығын айналып өту мүмкін емес. Ол 2011 жылы жас кәсіпкерлер қызметінің дамуына қолайлы жағдай жасау, проблемаларды бірлесіп шешу, жастар кәсіпкерлігін насихаттау, қолдау, дамыту және кәсіпкер болуға ынталы жастарды демеу мақсатында құрылған болатын. Қауымдастықтың негізгі мақсаты жастар арасында кәсіпкерлік қызметті насихаттап, кәсіпкерлік рухты қалыптастыру. Біреуге масыл болмай, өз алдына еңбек ету үшін жастарға барынша көмек көрсету. Осылайша, экономикасы мықты, бәсекеге қабілетті Қазақстанды құру жолында қоғамның белсенді мүшесі талапты жастарды кәсіпкерлікке тарту. Мемлекеттік бағдарламалардың арқасында нәсібін кәсібінен тауып, қоғамға да, елге де ең азы отбасына, ағайынына шарапат деген жастар аз емес. Солардың бірі атамекенді аңсап келген қандас бауырымыз Жандос Ахыт Астанада тұрады. Мен 2009 жылы осы Моңғолия мемлекетінен ұлы атамекенге, яғни біздің қасиетті шығыстың Абайдың мекені Семей қаласына келдім. Семей қаласында, Семей мемлекеттік педагогикалық институтында бір жыл оқуымды, білімімді шыңдадым, яғни қазақ тілі, қазақ әдебиеті, Қазақстан тарихын оқыдым. Себебі мен Моңғолияда моңғол школында оқып, моңғол тілін сөйлеп, моңғолша болды. И сонда мен Семейде солай бір жыл оқып, және де қосымша дайындық курсында оқып жүріп, емтиханға дайындалып, Астанадағы медакадемияға грантқа түстім, емтихан тапсырып. И сол жерде 2010
13 жылдан бастап оқи бастадым. Және де мен сол жылдар оқып жүрген кезімде азаматтығым Монголияныкі болды. Сол Монголияға мен кеткенде Қытай арқылы кетіп жүрдім. Себебі онда виза алынбайтын еді. И соғым Қытайда кеткенде маған ой келді. Мен нағып Қытайдың осы дәлелденген, яғни инемен емдеу шығыс медицинасын нағып қосып үйренбеуге деген. Иә, шыны керек қазір шығыс медицинасы деген атау дертіне шипа іздеген көп жанның басына бірден сап ете қалады. Әсіресе Қытай елінің медицинасы жақсы сұранысқа ие. Нарықтың сұранысқа құрылатынын ескерсек, Жандостың бұл идеясының дұрыстығына сіз де шәк келтірмей отырған боларсыз. Қытайдың Шәуешек қаласында 3 айдан бірнеше жыл қатарынан оқып, тәжірибе жинаған Жандос жеке кәсібін ашып, дамыта түсуге болатындығына көз жеткізген. Астанада біз сияқты жастар қарап отырмай күнделікті жұмыс жасап, келешегімізді дамытпасақ, осы келешек біздің қолымызда дейді. Яғни біз жұмыс жасамасақ басқа кімдер бұлай дамытады мысалы. И және де көп айтады Астанада тұру өте қиын деп. Я қиын, бірақ жұмыс табылады. Жұмыс ол аз айлық біздікілер бірден жоғары айлықта және бір ай отыра кеткісі келеді. Олай емес, бірден сол кішкентайдан бастап осылай өзімізді дамытып жетілдіре берсек, сол бізге өте тиімді де және берекелі болар деп ойлаймын. Отандық бизнестің дамуына өз үлесін қосып жүрген кәсіпкерлердің бірі 26 жасар Жандос Тұрсынбаев пен Думан Молдаханов. Олар өткен жылы Тойдрайвер мобильдік қосымшасын іске қосқан. Идеяның авторлары да өздері. Ұялы телефонға арналған бұл қосымша бүгінде брендке айналып келеді. Осы қосымшаның көмегімен той томалақтың түр түрін бастан аяқ ұйымдастыруға болады. Бұл жерде қазақстандық әртістердің, визажистер, асабалар, фотографтар мен мейрамхана иелерінің базасы жасақталған. Қазақстанда жасалатын IT жобалардың 90%-ын шетелдік, соның ішінде украиналық мамандар жасайды. Ал Тойдрайверді өзіміздің қазақ жігіттері жасап шыққан. Жобаға болашақ бағдарламасымен оқып келген жастар қол ұшын берген. Тойдрайвердің негізгі жұмысы, енді біреу білетін болса, біреу білмейтін шығар, сіз кез келген жаңағы іс-шараңызды, мейрамыңызды көрсетесіз, өзіңізге керек тамада ма, шоу ма, кім керек соны көрсетесіз, және ең бастысы өз бағаңызды көрсетесіз. Сіздің жаңағы заявка дейді ғой, тапсырысыңыз 1 секунд ішінде барлық тамада, барлық жаңағы артистерге түседі. Ресторандарда соның ішінде бар. Және бұл кім, яғни келісімі бар, сол кісі өзі сізге хабарласады. Менің ойымша жалпы автоматизация, меніңше сіз ақша төлеуге дайын болғанда неге сіз бізді іздеуіңіз керек? Сіз іздейсің. Сондықтан жалпы сіз іздей саласыз, керек адам өзі сізге хабарласады дегенде. Идея мұнымен тоқтап қалмай, олар көлік сервисі үшін таптырмас тағы бір қосымша ойлап тапқан. Астанада жалпы жақсы сервис табу өте қиын. Сосын мен ойладым, неге мен өз машинамды жақсы бір источник таба алмай жүрмін, неге ананы таба алмай жүрмін, неге мынаны таба алмай жүрмін, ол да бір жерде отыр ғой, мені таба алмай. Дегенмен, значит, жаңағы бұл негізгі автоматизация, уберизация деп аталады. Сіз өзіңіздің тапсырысыңызды қалдыру. Дәл жаңағы Тойдрайвер сияқты қылып, STOgram деген мобильді қосымша жасадық. Ол Астана бойынша өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Астана жақсы жұмыс істеп жатыр, ал Алматы енді бастап жатыр. Павлодар, Қарағанды, Алматы енді бастап жатыр. Бұның да жаңағы мәні дәл Тойдрайвер сияқты. Сіз мысалы бамперіңізді ұрып алдық дейік. Бамперіңізді ұрып алдыңыз, фотоға түсірдіңіз өзіңіздің мобильді телефоныңызға. Бағыңызды қойдыңыз да тапсырыс тастадыңыз. Барлық СТО мен жаңағы қосалқы запчастиді сататын адамдарға 1 секунд ішінде сол жеткізіледі, олар сізге хабарласады. Статистикалық деректерге сүйенсек, Қазақстанда 14 пен 29 жас аралығындағы жастар 4,15 миллион адам, және ол халықтың 27%-ын құрайды екен. Ал 18 және 35 жастағы жастардың саны 5,12 миллионға жетеді. Осы ретте жалпы статистика бойынша жастардың шамамен 20% өз бизнесін бастауға қабілетті екендігін ескерсек, бұл дегеніңіз үлкен әлеует. Еліміздің экономикалық дамуын қамтамасыз ету шағын және орта бизнестің жай-күйіне тәуелді екендігін дамыған елдер тәжірибесі көрсетті. Шағын бизнес жұмыссыздықтың азаюына, нарықты отандық сапалы тауарлармен және қызметтермен толтыруға, әрі бағасын төмендетуге мүмкіндік туғызады. Өзара әділ бәсекелестік ортаны қалыптастырады. Дамыған елдердегідей шағын және орта бизнес өнімдерінің үлесін жалпы ішкі өнімнің 50%-дан астамын құрайтын көрсеткішке жеткізу қажет ақ. Ендеше жүргенге жүрген білінеді деп жеке кәсібін құруға ниетті қалапты жастардың ісіне Алла береке берсін дейміз. Ассалаумағалейкум уа рахматуллахи уа баракатух.